Қайырлы күн, құрметті көрермен, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жасалу жолы өте оңай, әрі өте дәмді, қонақ келсе де дастарханыңыздың көркін келтіріп тұратын майонезбен салат жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Ең алдымен картофель пайды дайындап алатын боламын. Егер де өзіңіз жасағыңыз келмесе, дайынын сатып алсаңыздар да болады. Ал егер де өзіңіз жасаймын десеңіз, ең алдымен мен 2 картошка жасадым. Жақсылап жуып, салқын суға жуып крахмалын кетіреміз. Және де үкіштің осындай жіңішке бөлігінен өткізіп, тағы да 15 минуттай салқын суға салып қалдыратын боламыз. Содан соң матаның немесе қағаз сүлгінің үстіне қойып, жақсылап кептіреміз. Жақсылап кепкеннен соң ғана осылай майға қуырып алатын боламыз. Өте оңай, жасалу жолы қарапайым, 2 картошканың өзінен өте көп болып шығады. Өзіңіз жасап қойсаңыз, келесі салаттарыңызға да үйіңізде дайын болып тұрады. Келесі бізге салатымызға қажетті қияр мен қызанағымызды жақсылап жуып аламыз. Жұмыртқаны алдын ала пісіріп шығамыз. Содан соң колбаса және де сыр керек болады. Қыздар, барлық қажетті қоспаларды міндетті түрде описание бөлімінде қалдыратын боламын. Осылайша барлық біздің салатымыздың қоспаларын, қияр, қызанақ, сыр және де колбаса барлығын жіңішке ұзынша етіп турап шығатын боламыз. Келесі піскен жұмыртқамызды да алып, осылайша жіңішке ұзынша етіп турап шығатын боламыз. Қыздар, егер де мұнда колбаса қосқыңыз келмесе, тауықтың төсетін алып, жақсылап маринаттап, қуырып қоссаңыз да дәмі өте керемет болып шығады. Құрметті көрермен, видеоларым ұнап жатса, әрі пайдалы болып жатса, каналымның дамуына үлесіңізді қосып, подписация батырмасын басып, тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар, және де лайк басып, келесі видеоның шығуына мотивация болып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Келесі кезекте қияр мен қызанағымызды тураймыз. Қызанағымыздың ішкі етті бөлігін алып тастаймыз, сулы бөлігін аламыз, тек қана сыртқы бөлігін турайтын боламыз. Егер де ішіндегі сулы бөлігімен турайтын болсақ, салатымыздың суы көп болып шығып кетеді. Сол себепті де тек қана сыртқы етті бөлігін ғана турап аламыз. Барлық қоспаларымызды жіңішке етіп турап алдық. Келесі кезекте жүгеріні қосып шығатын боламыз. Мен қатты көп жасамадым, сол себептен жарты банкасын қостым. Егер де сіздерде адам саны көп болса, салатыңызды көбірек етіп жасасаңыз, 1 банкасын толықтай қосасыздар. Және де 1 шай қасық тұз дәміне қарай, содан соң майонез қосатын боламыз. Майонезін аз қосып қоймаңыздар, ол кезде құрғақ болып қалады. Неке қыздар, өте оңай салатымыз дайын болды. Аяқ асты қонақ келіп қалса да, жұмыртқаның пісуі өте тез. Осы салатты жасап көріңіздер. Қалған қоспалардың бәрі жаңағыдай үйіңізде бар заттардан жасалынады. Және де жаңағы дайындап қойған картофель пайымызбен салатымызды қалауыңызша сәндеп қоятын боламыз. Неке қыздар, біздің салатымыз осымен дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі де өте керемет дәмді болып шығады. Әрі дастарханыңыздың көркін келтіріп, өте әдемі болып тұрады. Құрметті көрермен, видеоларымды соңына дейін қарап, мені қолдағандарыңызға көп-көп рахмет. Лайк басып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар.